қайырлы күн құрметті студенттер мен семей медицина университеті жалпы бөлім беру пәндер кафедрасының ұқытушы, тарих ғылымдарының магистрі садықова лиза Кадырған қызы. бүгін біз сіздермен әлеуметтік әлемді түсінудегі әлеуметтану тақырыбы бойынша кіріспе дәріс қарастыратын боламыз бүгінгі біздің дәрісіміздің қарастыратын мәселелері әлеуметтанудың ғылыми пән ретінде пайда болуымен мен қалыптасуының алғы шарттары 19-шы ғасырдағы батыс әлеуметтік философтарының әлеуметтанудың ғылыми пән ретінде пайда болуына қосқан үлесі және қоғамның әлеуметтік құрылымы соның ішінде петерим сорокиннің әлеуметтік стратификация және әлеуметтік ұтқырлық теорияларына тоқталатын боламыз әлеуметтанудың ғылыми пән ретінде пайда болуы мен қалыптасының алғы шарттарын біз екі топқа жіктеп қарастыруымызға болады бірінші себептеріне әлеуметтік саяси экономикалық себептер жатқызылатын болса екінші себептерге бұл теориялық әдістемелік себептерді жатқызамыз яғни әлеуметтік саяси экономикалық себептеріне бұл 19-шы ғасырдың басындағы қалыптасқан капиталистік жүйенің дамуы өндірістің өсуі артуы сонымен бірге таптардың топтардың әлеуметтік түрлі кәсіптердің пайда болуы олардың артынан жүрген түрлі толқулар түрлі революциялар көтерілістер дағдарыстар болатын болса екінші теориялық әдістемелік себептерге 19 ғасырдың басындағы ғылым мен білімнің дамуы жатқызылды яғни білім мен ғылымның ішінде әсіресе жаратылыстану ғылымдары химия физика математика биология сияқты ғылымдардың дамуы қарқынды жүруі және де қоғамдық мәселелерді статистикалық математикалық сандық әдістерге сүйене отырып зерттеу және түсіндіру үрдісінің бастау алуы жатқызылады міне көріп отырғандарыңыздай бір жағынан қордаланған әлеуметтік мәселелер және сол мәселелерді шешуге мүдделі түрлі әлеуметтік топтар мен таптардың пайда болуы сол уақыттағы жаңа теориялық ғылымның яғни әлеуметтану ғылымының пайда болуына әсер еткен негізгі алғы шарттар ретінде қарастыруымызға болады әлеуметтану ғылымының негізін қалаушы француз ғалымы огюст конт 1839 жылы өзінің позитивті философия курсы деп аталатын еңбегінде ең алғаш рет әлеуметтану ұғымын енгізеді де әлеуметтану ғылымының негізін қалайды огюст конттың тұжырымдауы бойынша қоғамдық сананың қалыптасуының яғни қоғамның зияткерлік эволюциясының үш кезеңін ажыратып көрсетеді бірінші кезеңге бұл теологиялық кезең яғни 1300 жылға дейінгі уақытты қамтиды бұл уақыттағы қоғамдық құбылыстар яғни әлемді және адамды түсіндіру тәсілі дін мен табиғаттан тыс тылсым күштермен байланыстырыла отырып түсіндірілген болатын болса келесі метафизикалық кезеңде яғни 1300 және 1800 жылдар аралығындағы қоғамдық құбылыстарды түсіндіру яғни әлемді және адамды түсіндіру тәсілі бұл кездері философияның ойлау ғылымдарының яғни теориялық әдіс тәсілдерге сүйене отырып түсіндірілген болатын келесі позитивтік ойлау кезеңі яғни 1800 жылдан бастап қоғамды яғни әлемді адамды түсіндіру тәсілі бұл уақытта тәжірибелік ғылымның яғни нақты ғылымдардың әдіс тәсілдеріне сүйене отырып түсіндіріле бастаған кезеңді жатқызды сонымен конттың пікірінше әлеуметтік заңдарды зерттеу мемлекетке үйлесімділік пен тәртіпті қамтамасыз ететін қоғамның құрылымын анықтайтын қағидаларды іске асыру қажет дұрыс саясат жүргізуге мүмкіндік береді яғни бұл деп отырғанымыз қоғамды зерттеп алмайынша әлеуметтік заңдарды түсініп алмайынша біз қоғамды басқара алмаймыз және мемлекеттік саясатты дұрыс жүргізе алмаймыз деген сөз 19-шы ғасырдағы батыс әлеуметтік философтарының әлеуметтану ғылымының дамуына қосқан үлесі өте зор солардың бірі де бірегейі огюст конттың позитивистік теориясы огюст конттың позитивизмінің негізінде ол адамның ақыл ойы әлеуметтік реформалар қоғамдық құбылыстар міне осылардың барлығы ғылыми дәлелденген нақты дұрыс әлемге негізделуі тиіс дегенді тұжырымдайды карл маркстың таптық теориясының негізінде бұл ғалым кез қоғамның түрлі таптардан тұратындығын және осы таптардың арасындағы күрес бұл қоғамды дамытушы ең басты негізгі фактор ретінде қарастырады әлеуметтанушы ғалым макс вебердің де әлеуметтануға қосқан өзіндік теориясының атауы түсіндірмелі әлеуметтану теориясы деп аталады түсіндірмелі әлеуметтану теориясының негізінде макс вебер адамдар арасындағы түсіністік мәселесіне ерекше көңіл бөледі яғни кез келген адам өзін басқа адамның орнына қоя отырып сезіне алудың маңыздылығына ерекше маңыздылық берген екен яғни қоғамда адамдар арасындағы түсіністік мәселесі дұрыс қолға алынған болатын болса соғұрлым қоғамның дамуы мен оның үйлесімділігі дұрыс болады деген тұжырымды алға тартқан келесі әлеуметтанушы ғалым эмиль дюргеймнің әлеуметтік факт яғни әлеуметтік шындық теориясына тоқталатын болсақ әлеуметтік факт яғни әлеуметтік шындық теориясының негізінде эмиль дюркейм қоғамдағы әлеуметтік зерттеулердің бағыты бұл жеке тұлғаны зерттеуге емес керісінше жеке тұлғадан жоғары тұрған әлеуметтік шындықты зерттеуге бағытталу тиіс дегенді алға тартады яғни жеке тұлғаның қоғамға қатысы емес қоғамның керісінше жеке тұлғаның мінез құлқына әсері тұрғысынан зерттеу бұл әлеуметтік шындық болып табылады яғни әлеуметтік факт ретінде қарастырылуы тиіс дегенді тұжырымдайды бұл жерде қоғамдағы қалыптасқан дәстүрлер құқықтық нормалар ұрым тиімдар, міне осылардың барлығы жеке тұлғаның мінез құлқын қалыптастыруда басты маңызды орын алады дегенді тұжырымдағысы келеді келесі танушы ғалым герберт спенсердің органикалық теориясына тоқталатын болсақ герберт спенсер өзінің органикалық теориясының негізінде ол қоғамды яғни тұтас тірі мен, яғни организммен байланыстыра отырып түсіндіргісі келеді тірі ағзаның мүшелері қаншалықты маңызды болатын болса тура сол сияқты қоғамның да жеке салаларының маңыздылығын ерекше атайды және де осы жеке салаларының қызметінің үйлесімді және дұрыс болуына байланысты қоғамның да дамуы үйлесімді қалыптасуы тұтастығы осы мәселеге байланысты деп тұжырымдап өткен екен міне құрметті студенттер батыс әлеуметтанушы ғалымның ғалымдарының тұжырымдамаларын қорытындылай келе біз бұл ғалымдардың қоғамдағы түрлі мәселелердің себебін іздестіріп оларды ғылыми тұрда тұрғыдан тұжырымдап әлеуметтану ғылымының негізін қалануына алғы шарт болды десек болады осымен батыс әлеуметтанушы ғалымдарының негізгі қоғамдық теорияларының негізінде әлеуметтануды біз қоғамды бір тұтас әлеуметтік жүйе ретінде және бұл жүйенің қызмет етуі мен дамуын оны құраушы элементтері яғни тұлға әлеуметтік қауымдастық институттар міне осылар арқылы қарастыратын ғылым деп тұжырымдауымызға болады әлеуметтану ғылымының құрылымын біз екі негізгі топқа топтастырып қарастырамыз оның біріншісі макро әлеуметтану яғни ірі масштабты әлеуметтік жүйелер мен тарихи ұзақ үрдістерді мәселелерді зерттейтін болса микро әлеуметтану бұл жеке тұлға аралық қатынастар мен адамдардың мінез құлығын әрекетін зерттейтін әлеуметтанудың жеке саласы әлеуметтану ғылымы және әлеуметтану пәні деген ұғымдарды бір бірінен ажыратып алу үшін біз оларға сұрақ қойу арқылы ажыратып ала алады екенбіз яғни әлеуметтану ғылымы дейтін болсақ ол нені зерттейді ал әлеуметтану пәні дейтін болсақ ол нені оқытады деген сұрақ қою арқылы ажырата алады екенбіз яғни әлеуметтану пәні бұл қоғамдық құбылыстар мен үрдістер туралы ақпараттарды көзқарастарды ғылыми түсініктерді әлеуметтік жүйе ретіндегі білімдер жиынтығын оқтады екен әр ғылымның зерттеу объектісі болатындығындай әлеуметтану ғылымының да негізгі зерттеу объектілері бар оның ең басты зерттеу объектісіне қоғам және осы қоғамды құраушы құрамдас элементтері ондағы түрлі таптар топтар отбасы тұлғалар бірлестіктер және осылардың арасындағы өзара қатынастары олардың қажеттіліктері құндылықтары мүдделері міне осылардың барлығы бұл әлеуметтану ғылымының негізгі зерттеу объектілері саналады әлеуметтану ғылымының негізгі зерттеу объектісі яғни тұташ жүйе ретіндегі қоғам дегеніміз не деген сұраққа жауап беретін болсақ ол өз қажеттіліктерін қанағаттандыру мақсатында өз ара әрекеттесе отырып тарихи қалыптасқан формулалар арқылы біріккен тұрақты өздігінен ұдай өзін өндіріп отыратын өзін өзі реттейтін мәдени жетістігімен ерекшеленіп сипатталатын адамдардың жиынтығын айтамыз тұтас жүйе ретіндегі қоғам жүйе болғандықтан оны құраушы құрамдас элементтері бар оны құрайтын құрамдас элементтерін біз қоғамның әлеуметтік құрылымы дейді екенбіз ал осы қоғамның әлеуметтік құрылымы дегеніміз бұл қоғамның түрлі сипаттағы құрылымдық бөлімшелерін және олардың арасындағы байланыстарды қамтитын ортақ түзілім бұл түзілімдерге әлеуметтік демографиялық әлеуметтік таптық әлеуметтік территориялық әлеуметтік этникалық әлеуметтік діни және тағы да басқа құрылымдар жатады қоғамның әлеуметтік құрылымын анықтау зерттеу және білу қаншалықты маңызды деген сұрақтың жауабына біз қоғамның әлеуметтік құрылымын онда қандай әлеуметтік топтардың өмір сүретіндігін олардың мүдделерінің қандай екендігін қандай бағытта әрекет ететіндігін біліп алмайынша біз қоғамдық істерді басқару және қоғамның салаларының алға жылжуы мүмкін еместігін біле алады екенбіз яғни бұл дегеніміз біз қоғамның әлеуметтік құрылымын зерттемейінше қарастырмайынша біз қоғамды басқара алмаймыз дұрыс саясат жүргізе алмаймыз деген сөз қоғамның әлеуметтік құрылымын зерттеуші орыс және американдық әлеуметтанушы ғалым Петерин сорокиннің әлеуметтік стратификация және әлеуметтік мобильділік деп аталатын ең басты негізгі әлеуметтанулық теориялары бар әлеуметтік стратификация ұғымы бұл қабат жік деген түсінікті білдіреді яғни қоғам мүшелерінің әлеуметтік күйінің бірдей еместігін әлеуметтік теңсіздікті білдіретін ұғым петерим сорокиннің әлеуметтік стратификация теориясы бойынша қоғам табыс деңгейлеріне қарай қызмет түрлеріне қарай саяси көзқарастарына мәдени бағдарларына және тағы қарай түрлі қабаттар мен страталарға жіктеледі петерем Сарокеннің келесі теориясы бұл әлеуметтік мобильділік теориясы әлеуметтік мобильділік дегеніміз бұл адамдардың бір топ тап деңгей стратадан екіншісіне немесе керісінше өту процесін білдіретін ұғым әлеуметтік мобильділіктің негізгі екі түрі бар яғни ол вертикальді және горизонтальды Вертикальді әлеуметтік мобильділікте адамдардың немесе топтардың дәрежесі мен шенінде өсу немесе төмендеу процесі байқалатын болса горизонтальды яғни көлденең әлеуметтік мобильділікте адамдардың дәрежесі мен шеніне өзгеріссіз тек орын ауыстыру арқылы жүретін өзгеріс процесін айтады екенбіз стратификация мәселесін зерттеген әлеуметтанушы ғалым энтони гидденстің қоғамның тарихи түрлерінің стратификациясын ұсынғанын біз әлеуметтанудан жақсы білеміз энтони гидденстің стратификациясы бойынша қоғамның стратификацияның екі негізгі түрін ажыратып көрсетеді оның біріншісі жабық қоғам яғни 18-ші ғасырға дейінгі өмір сүрген бір стратадан екіншісіне өтуге тыйым салынатын немесе шектеу қойылатын қоғамды айтады екенбіз бұл қоғамдарға касталық қоғам құлдық қоғам сословиелық қоғамдар жатады ал ашық қоғам деп отырғанымыз бұл 18-ші ғасырдан кейінгі өмір сүре бастаған ашық яғни бір стратадан екінші стратаға өтуге тыйым салынбайтын әлеуметтік мобильділікке мүмкіндік бар ашық яғни таптық қоғамды айтамыз осы жабық қоғамнан ашық қоғамға өтудегі негізгі алғышарт болған жағдайларға біз келесі алғышарттарды жатқызамыз яғни бұл алғышарттарға 18 ғасыр мен 19 ғасырлардағы өнеркәсіптік революция қалалардың өсуі жер ақсүйектерінің билігінің орнына буржуазияның келуі сауда мен өнер кәсіптің дамуы нәтижесінде кәсіпкерлер банкирлер көпестер сияқты жаңа кәсіптердің пайда болуы экономикалық жағдайы бойынша жоғар және төмен қозғалуға мүмкіндіктің ашылуы яғни бұл дегеніміз мобильділікке мүмкіндіктің пайда болуы шаруалардың қалаға көшіп олардың жалдамалы өнеркәсіптік жұмысшыларға айналуы экономиканың жаңа капиталистік түрі таптық жүйенің қалыптасуы адамдардың өз тағдырын өзі шешуге мүмкіндіктің өсуі мүліктік шектеулердің құлдырап мүліктік елікке барлығына қол жетімділігінің ашылуы міне оса аталған себептер жабық қоғамнан ашық қоғамға өтудегі негізгі алғы шарттар болған міне құрметті студенттер бүгін біз сіздермен әлеуметтік әлемді түсінудегі әлеметтану тақырыбы бойынша қарастырылған негізгі әлеметтанулық теориялар сіздерге түсінікті болды деген оймен бүгінгі дәрісімізді аяқтаймыз назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет